Бүгін 24-ші сәуір, дәл осы күні атақты футбол төрешісі Стэнли Роуз дүниеге келіпті. Ол сондай-ақ 1961-1974 жылдар аралығында FIFA-ның 6-шы президенті қызметінде болған екен. Жарыс десе жалындап тұратын жанкүйер қауым, ассалаумағалейкум алейкум, бұл спринт мен Арнат Дүйсен, алдымен аңдатпа. Алдағы 15 минутта біз сіздердің назарларыңызға Рио Олимпиадасына Қазақстан қоржынында қандай спорттан қанша лицензия бар екенін және жақында ғана фут фристайлдан үшінші ел біріншілігін назарларыңызға ұсынамыз. Ал сұхбат айдарының бүгінгі қонағы қазақ мақтанышы Жанбота Алдабергенова фристайлдан әлемді қалай аузына қаратқаны жайында айтып береді. Олай болсын болса, спорт әлеміндегі тартысқа толы маңызды ақпараттар топтамасымен біз хабарымызды бастаймыз. Ауыр атлетикадан Қазақстан ұлттық құрамасының зілтеміршілері Алмас Өтешев пен Жаслан Қыдырбаев Рио Олимпиадасына бармайды. Бұл туралы еліміздің мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы мәлім етті. Қос спортшымыздың бірі бір жылға, екіншісі екі жылға спорттан шеттетілген. Ал Халықаралық Ауыр Атлетика Федерациясы ресми мәліметін жариялаған жоқ. Естеріңізге сала кетсек, ақштың Хьюстон қаласында 2015 жылдың қараша айында өткен әлем чемпионатында Алмас Өтешев, Жаслан Қыдырбаев және Ермек Өміртайға допинг қолданғаны үшін айып тағылған. Ал бүгінгі күні Алексей Нидің шәкірттері ауыр атлетикадан Азия чемпионатына аттанып кетті. Сары құрлық бәсекесі сәуірдің 24-і мен 30-ы аралығында Өзбекстан астанасы Ташкент қаласында өтеді. Елордалық Астана велокомандасы Giro d'Italia көпкүндігіне баратын құраманы таныстырды. Бұл жолғы қазақстандық клубтың көшбасшысы Винченцо Нибали. Оған көмектесетіндер Валерио Аньоли, Эрос Капекки, Якоб Фульсанг, Танель Кангерт, Давиде Малакерна, Микеле Скарпони, сондай-ақ Бахтияр Қожатаев пен Андрей Зейц. Мәртебелі Giro d'Italia көпкүндігі 6 мамыр басталып, 29 мамырда Италияның Турин қаласында өз мәресіне жетеді. Қазақстандық боксшылар Сербияда өтіп жатқан халықаралық турнирде өнер көрсетуде. Федерация сайтының мәліметінше шаршы алаңға 5 бұлғары қолғап шебері шығады. Олардың қатарында Рио Олимпиадасына жолдамасы бар Данияр Елеусенов, Василий Левит пен Біржан Жақып бар. Айта кету керек, отандастарымыз аталған жарысқа өткен жылы да қатысып, 5 медаль еншілеп қайтқан болатын. Оның 4-і алтын. Волейболдан еліміздің әйелдер құрамасы Алматыда оқу-жаттығу жиынын өткізуде. Мамырдың орта тұсында біздің нәдік жандылар олимпиадалық іріктеуге қатысады. Бұл жолы аға жаттықтырушы Вячеслав Шапран 16 спортшыны шақырыпты. Айта кету керек, турнир мамыр айының 14-і мен 24-і аралығында Жапонияда өтеді. Жарыста үздік атанған 3 команда мен Азияның 1 командасы Рио Олимпиадасына қатысуға мүмкіндік алады. Фут фристайлдың дамуына бір ғана видео себепші болған екен. Оны 2003 жылы Суфана Тузани түсірген. Ондағы қиын элементтерді кейін көрген көрермендер қайталауға тырысқан. Кейбіреулері тіпті жаңасында ойлап тапқан екен. Бұл спорт түрі елімізде қарқынды дамуда, тіпті жақында үшінші ел біріншілігі аяқталды. Алматыда фут фристайлдан ашық Қазақстан чемпионаты ұйымдастырылды. Жарысқа 20-дан астам қатысушы бас жүлде үшін таласты. Шеберлігін көрсетуге Астана, Алматы, Қызылорда, Павлодар, Шымкент және басқа да қалалардың өкілдері келді. Аяқ доп өнерінің бұл түрі әлемде кеңінен етек жайған, әсіресе жастар арасында. Ал елімізде бұл жоба үшінші рет өткізілді. Қазақтың қара домалақтары да теңбіл доптың құлағында ойнап, ұршықша игере алды. Футбол фристайлы дененің әрбір мүшесін пайдалану арқылы ала допты шыр көбелек айналдыру. Әдетте турнирлер 3 тәртіп бойынша өтеді. Air Moves допты жерге түсірмей әуеде ұстап түрлі қимылдар жасау. Air Moves-дің өзі екіге бөлінеді. Біріншісі Upper. Мұнда белден жоғары дене мүшелерімен, яғни бас, мойын, желке, кеуде, иықты пайдаланып көздің жауын алатындай қимылдар жасау. Ал екіншісі Lower Body деп аталады. Мұнда тек аяқпен өнер көрсету. Ситтингтің ерекшелігі қатысушы доппен жерде отырып өнер көрсетеді. Егер мықты фристайлшы атанғың келсе, алдымен осы ситтингті еркін меңгерген жөн. Өйткен мұнда теңбіл допты жан тәніңмен сезінуге күш саласың. Сондықтан шеберлігіңді шыңдауда ситтингтің маңызы зор. Граунд мавыздың артықшылығы фристайл мен кәдімгі футболды біріктіреді. Яғни допты жерде өзіңнен ұзатпай түрлі түріктер жасап алып жүру. Мұндай қимылдарды әдетте төрткүл дүниеге танымал футболшылардың ойын алаңында жүзеге асырған сәттері көп.
Алып шахардағы жарысқа келетін болсақ, турнирге жас ерекшеліктеріне қарамастан қатысуға ниет білдірген үміткерлердің барлығына мүмкіндік берілді. Ал олардың өнерін Қайраттың аңызға айналған ойыншылары мен эстрада жұлдыздарынан жасақталған қазылар алқасы өз бағаларын беріп отырды. 5 жыл бұрын 8 ақ бала қатысқан. Қазір енді 25 бала қатысып отыр. Балдарымыз о көзде енді бастап келеткен. Фут фристайлды не екенін білмейтін тұғын. Менің өзімді со көзде не екенін білмейтін. Аши қызық ретінде жібердік. Мына енді 5 жылда енді қазір көріп отырсыз. Балдарымыз көп нәтижеге жетіп отыр. Азия чемпионатына, әлем біріншілігіне барып, еліміздің намысын қорғап, өз деңгейлерін көрсетіп жатыр. Өзінің өнерлерін көрсетіп отыр. Іріктеу сынынан іркілмей жартылай финалда барын салған Нұрсейіт Досмағанбет пен астаналық Алмат Қырғызбай финалда өзара сайысқа түсті. Нәтижесінде допты шыркөбелекші айналдырған Нұрсейіт еліміздің екі дүркін үздік футбол фристайлшысы атанса, астаналық спортшы екінші орынға жайғасты. Ал үздік үштікті ресейлік Никита Аксинин түйіндеді. Алматыға мен бірінші рет 2002 жылда келдім. Ол кезде қатысушылардың арасында тек қана 3 адам кәдімгідей шынымен фристайлмен айналысқан адамдар 3 ақ қана болды. Қалғандары 15 тек қана осындай доп тебе алатын жай кішкене жонглирование жасалатын балалар келді. Енді биыл қарасаңыз астанадан ғана 15 адам кәдімгідей фристайлмен айналысатын адамдар бар. Жарыс қорытындысы бойынша жеңімпаздар мен жүлдегерлерге медальдар мен дипломдар табысталды. Енді доп пен түрлі трюктер жасайтын спорт түрінің үздіктері ел намысын әлемдік жарыстарда қорғайтын болады. Жазғы олимпиада ойындарында ең жас спортшы 1992 жылы тіркелген екен. Барселонада өткен 4 жылдықтың басты бәсекесінде теннистен жеңімпаз атанған Дженнифер Каприати ол кезде 16 жаста болған. Ал ең қарт жарыс жеңімпазы 1908 жылы Лондон олимпиадасында тіркелген. Онда да теннис спортынан жеңімпаз атанған Джордж Хиллари ол кезде 40 жаста болған екен. Ал биылғы Рио олимпиадасына Қазақстан атынан кімдер барады, кімде жолдама бар, қанша спорт түрінен толығырақ келесі бейнематериалда. Биыл олимпиада жылы. Тарихқа көз жүгіртсек, Қазақстан жазғы олимпиада ойындарына 1996 жылдан бастап қатысады. Атлантада өткен 4 жылдықтың басты бәсекесінде отандастарымыз 3 алтын, 4 күміс пен 4 қола жүлде жеңіп алып, жалпы командалық есепте 24-ші орынға тұрақтады. Ал Сиднейде қазақ елі 22-ші орыннан көрінді. Ол кезде қоржында 3 алтын, 4 күміс медаль болды. 2004 жылы Афинада өткен жазғы ойындарда спортшыларымыз сәтті өнер көрсете алмады. 1 алтын 4 күміс, 3 қола медаль алып 40-шы орыннан көрінді. Қазақстан құрамасы ең көп құраммен барған олимпиада Бейжин. 2008 жылы аспан асты елінде өткен додада еліміздің намысын 132 спортшы қорғады. Қорытынды есепте 2 алтын, 4 күміс, 7 қола еншілеген отандастарымыз жалпы командалық есепте 29-шы орынға тұрақтады. Лондон олимпиадасында барлығы 13 медаль, оның ішінде 7 алтын, 1 күміс, 5 қоланы еншілеп 12-шы орыннан көрінді. Ал биыл 5 тамызда Рио-де-Жанейро қаласында 31-ші жазғы олимпиада ойындарының жалауы желбірейді. Мұнда қатысушылар спорттың 33 түрінен 301 медальдар жиынтығын сарапқа салады. 4 жылдықтың басты бәсекесінде өнер көрсету үшін алдымен жолдама керек. Осы лицензия жолында биыл спортшыларымыз барлығы 70 құрлықтың 52 әлем кубогы кезеңдерінде бақ сынайды. Әзірге қазақ елі қоржынында 75 жолдама бар. Атап айтар болсақ, 14 жолдама жеңіл атлетикаға тиесілі, боксшылар мен ауыр атлеттерде 10-10-нан, сондай-ақ 8 жолдама каноэшілер мен ескек есу спортында болса, 5 лицензия еркін күресте, 4-4-тен оқ ату мен күрестен әйелдер құрамасында. Сондай-ақ грек-рим күресінен әзірге 3 жолдама бар. Садақ ату, жүзу, таэквондо, велоспортта 2 жолдамадан бар. Ал әйелдер боксы 5 сайыс, стендтік ату, синхронды жүзу, семсерлес су велотрек пен стөл теннисінен бір-бір жолдамадан бар. Хабарымызды шаңғы фристайлмен жалғастырсақ, бұл спорт түрі ең алғашқы рет қысқа олимпиада ойындары кезіндегі үзілісте қойылым ретінде ғана көрсетілген. Кейіннен келесі қысқа олимпиада ойындарының бағдарламасына енгізілген. Ал шаңғы акробатикасы 1994 жылы Лили Хамерде өткен қысқа олимпиада ойындарының бағдарламасына енгізілген. Бұл спорт түрінен елімізде ауыз толтырып айтарлық спортшылар жетерлік. Соның бірі Жанбота Алдабергенова бүгінгі сұхбат айдарының қонағы. Ең алғашқы сұрақ, біздің арнамызға сұхбат беруге уақыт тапқаныңыз үшін мың алғыс. Қолыңыздағы жүлдеңіз жайында айтып берсеңіз, қандай жүлде, қайдан жеңіп алдыңыз?
Бұл жүлде барлық Европа кубогының қорытындысын санағанда осы очколардың бәрін санаған кезде мен алтыда жүргеннен кейін осы жүлдені маған марапаттады. Бірінші орын. Бұл жүлдені мен Швейцария елінде Наурыз айында 7-ші жұлдызымда осы жүлдені алдым. Екінші орын ол Ақпан айында Мәскеу қаласында өткен жарыста әлем кубогында алғашқы медалім болып саналады. Бірінші орынға мүмкіндік бар еді. Ол да жақсы нәтиже, өткені тарихта болмаған ешқашан осы біздің спортта, фристайлда. Сондықтан мен ойлаймын, ол өте жақсы нәтиже деп, өте жақсы орын, екінші орын. Уже былай айтқанда, бірінші орынға жақындап қалдық. Ал енді Сочиді еске алсақ, қалай өнер көрсеттіңіз? Ол кезде ата-аналарыңыз бұл спортпен айналысып жүргеніңізді білмейді деп естідім. Сочи олимпиадасына барған кезде сәл қобалжыдым. Өйткені ол жақта жауапкершілік мол болды. Үйде отырған бәрі сеніп отырды. Сенімін ақтауы керек болды. Сондықтан барынша күшімді салып, сосын ешқашан әлем чемпионаттарында ондықтан жақын болмаған. Ал нұр үстіне нұр боп, 6-шы орын ие болдым. Шымкентке келген кезде мені жақсы күтіп алды. Бәрі қарсы алып, күтіп алып, қала әкімі қожалармен бірге қосылып, көлік сыйлады маған. Мен бұл спортқа 2011 жылы Азия ойындарынан кейін қызығып, Шымкент қаласында болғандықтан мен осы спортқа өтіп көрдім. Оған дейін мен спорттық гимнастикада қатысып жүрдім. Ол жақта 9 жылдай қатысып, спорт шебері атағын алып, осы спортқа өттім. Жақсы, алдағы жоспарларыңызбен бөлсеңіз, қандай жарыстар күтіп тұр? Қазір сәуір айында біз демалып жатырмыз. Мамыр айынан бастап бізде дайындық басталады. Біз шаңғымен сол Қытай еліне, Чехия еліне барып, суға секіреміз. Егер суға секіріп дайындалмасақ, қыста жақсы нәтиже көрсете алмаймыз. Сондықтан бізге қатты маңызды ол суға жаттықтыру. Алда мақсатым қазір алдымызда келе жатқан 2017 жылы Алматы қаласында осы өзіміздің елімізде универсиада болайын деп жатыр. Барлық әлем жиналады, барлық студенттер жиналады. Сондықтан өзімізді жақсы жағынан көрсетіп, жақсы орынға ие болсақ па деген мақсат. Осы сезонда бізде маңыздысы универсиада біріншіден, екіншіден чемпионат мира дейді, әлем чемпионаты. Ол жақта біз барынша күшімізді салып, лицензионный жарыс дейді ғой. Сол лицензионный жарыста біз өзімізді жақсы көрсетіп, осы 2018 жылғы универсиадаға лицензия алуымыз керек деген жоспар. Шымкенттен шыққан қазақтың қарадомалақ қызының осындай жетістікке жеткені әрине көңілі қуантады. Құпияңызбен бөлсеңіз, бұның сыры неде? Көбісі қорқады, әсіресе қыстық спорт дегеннен қорқады. Осы шаңғының өзіне тұру бір қиын деп айтады. Сондықтан бәрі аяқ тартады. Мен айтқым келгені, жоқ, олай емес, біз намысшылмыз ғой, біз қазақпыз ғой, намысты қолдан жібермейміз деп. Егер алдыға қойған мақсатыңыз болса, оған жетуде бір қадам. Бұндай нәтижеге жетуде оңай емес, оны күннен күнге әр жаттығуға сүйіспеншілікпен қатысу керек, әр жаттығуға келіп тұру керек, қалу деген, жалқаушылық деген болмайды. Сосын ең бастысы ниет болу керек. Ниеттеніп барсаң, бәрі сен қолыңда, бәрі бола береді. Ал енді көгілдір экран алдында отырған жас көрермендеріміз болса, осы бағдарламаны көргеннен кейін фристайлмен айналсам дейтін болса, қандай кеңес берер едіңіз? Неден бастау керек? 5-6 жастан шаңғыға тұрғыза салмайды. Бірінші спорттық залда, гимнастикада қатысқандар да болады, батуттан да өтсе де болады. Кез келген спорттан өтсеңіз де кеш емес, 15 жасқа дейін ала береді. Осымен спринт бағдарламасының кезекті сән тәмәм. Құрметті спорт сүйер қауым, біздің әлеуметтік желідегі парақшаларымызға тіркеліп, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Ал енді біз сіздермен алдағы бай бейсенбіде қайта қауышатын боламыз. Өмір атты жарыстар, біріміз жеңіс тұғырынан көрінейік. Алматы арнасы қосулы болсын.